Advance Auto Parts дейді. Мынау әрине базарда да болатын. 4 велосипедті салып алуға болады машинаның артына міне. Бәсекелесі. Чек engine бар ғой, сол неге жанып тұр, соны тексереміз дейді. Мынандай бояулар, мысалы машинаңыздың VIN номерімен тауып аласыз. Дөңгелек жарылып қалғанға арналған. Маған бір ұнайтын дүние бұл Америкада. Кілт өте қолжетімді. Дөңгелектердің қатарында тұрмыз. Ассалаумағалейкум ағайын, армысыздар. Жалпы Америкада бір үйге 2 көліктен асады екен. Яғни әр америкалық отбасында 2 немесе одан көп көлік бар деген сөз. Күйеуі мен әйелінде міндетті түрде 2 көлік болады. Оның сыртында баласы, қызы 16 жасқа толған болса, олардың әрқайсысында бір көліктен алып береді. Әрине, Нью-Йорк, Чикаго сияқты қалалардан басқа жерлерде көліксіз жүру мүмкін емес. Әр үйге 2 көліктен деген, ол әрине орташа есеп. Әрине, бұл көліктердің барлығы су жаңа емес. Тіпті су жаңа көліктердің өздері сынады. Сынбаса да колодка айырбастау керек, немесе май айырбастау керек, терезені сүртетін резеңкелерін айырбастау керек. Қысқасы, олардың барлығына да қызмет керек, сервис жасау керек. Әрине, оларға қалай сервис жасалатынын тағы бір видеода түсіреміз, яғни сервис орталықтарын. Бүгінгі тақырыбымыз бұл адамдар осы көліктерге қосалқы бөлшектерді қайдан алады? Яғни Қазақстандағыдай базар бар ма? Мысалы біз Алматыда Карсити деген дүкен болатын, сол дүкеннен барып алатынбыз. Оның жанында бір базар болған, қазір бұзылып кетті, атын ұмытып қалдым. Баянауыл деген бір базар болды ғой деймін. Енді бірнеше жыл болды, аттарын ұмытып тұрмын. Бірақ сол базарларға барып біз алатынбыз. Мен өзім Америкада қосалқы бөлшектерді тек онлайн аламын. Арнайы көлік сататын Toyota, Honda, Acuraның өздерінің дилерлері бар ғой, солардың онлайн сайттары бар. Сол сайттар арқылы алсаңыз 20%, 25% төмен аласыз дүкенге қарағанда, яғни сервис орталығынан қарағанда. Немесе онлайн дүкендер желісі өте көп, арнайы тек қана қосалқы бөлшек сататын арнайы қоймалар бар. Сол қоймалар өздерінің дүкендері жоқ, тек онлайн сатады. Сіз оны басында айтып өткендей 25-20%, тіпті кейде 30%-ға дейін төмен бағамен аласыз. Және ол бөлшектер 2-ақ күнде келеді. 2 күн, ары кетсе 3 күнде ол бөлшектер сізде болады. Әрине, менің қазіргі айтып отырғаным ол жаңа бөлшектер туралы. Бұрын пайдаланылған бөлшектер, яғни ескілері, олар туралы келесі жолы басқа бөлек видео түсірмекпін. Бүгінгі тақырыбымыз тек қана жаңа қосалқы бөлшектерді біз қайдан аламыз, сол туралы әңгімелеймін. Егер сіз 2 күн немесе 3 күн онлайн күткіңіз келмесе, дейік сіздің көлігіңіздің генератор кетіп қалды, яғни ескі көлік болды. Ол генераторды арзан алу үшін 2-3 күн күтуіңіз керек онлайн. 2-3 күн көлігіңіз тұрып қалса, әрине сіз жаяу жүре алмайсыз. Сол үшін сіз осы жергілікті дүкенге барып алуға тура келеді. Ол дүкендерге бүгін мен сіздерді апаруды ойлап отырмын. Қазақстандағыдай базар сияқты барлық дүкендердің бір жерде болғанын өз басым көрмедім. Бұл дүкендердің барлығы әр жерде орналасқан, бірақ қаланың барлық бөлігінде бар. Ана тіліміздегі контентті қолдау үшін, егер осы контент ойларыңызда шығып жатса, мындай бас бармақты басып жіберуді және каналға жазылуды ұмытпаңыздар. Ол менің каналымның жоғары қарай көтерілуіне, дамуына үлкен үлес қосады. Америкадағы қосалқы бөлшектер сататын дүкенді көруге дайын болсаңыздар, онда кеттік, мен сіздермен дүкенде кездесемін. Міне, мынау сондай дүкендердің бірі Advance Auto Parts дейді. Бұлар тегін аккумуляторды ауыстырып береміз дейді. Терезені сүртетіндерді тегін ауыстырып береміз дейді. Терезені сүртетін щеткалар бар ғой, соларды дейді. Тегін дейді, alternator starting, генератор тексеріп береміз дейді. Немесе loaner toolset деген мына тұрған кілттер бар ғой, соларды тегін береміз дейді. Ол не деген сөз? Мысалы сізге генератор ауыстыратын болсаңыз, кілттер жетпей тұрса, осы дүкеннен тегін алып кетесіз. Әрине, кілттің ақшасын төлейсіз, сонымен келіп қайтарған кезде ақшаны қайтарып береді. Яғни loaner дегені, яғни аренда сияқты, бірақ тегін. Жұмыс істеу уақыты таңғы 7:30-нан 9-ға дейін, апта соңы 8-ге дейін екен. Қазір әне кіріп көрейік осы дүкенге. Міне, жалпы дүкеннің ішіне кірдік. Мынау әрине базарда да болатын иіс шығаратындар, полик деп айтамыз ба, яғни көліктің еденіне төсейтін дүниелер. Бағасын көріп отырсыздар, $40, $39. Тағы да айтайын, бұл дүкендерде қымбат тұрады. Егер онлайн алсаңыз, бағалары өте арзан болады. $27 дейтін олар. Бояулар міне. Жалпы дүкеннің іші осындай, кішірек. Бұл дүкендер көбінесе кіші болады. Терезені сүртетін щеткалар, бұлар
$7.67 басталады екен. Мындай машинаның төбесіне байлап алатын қосымша жүк салғыш жетпіс $9 тұрады екен. 4 велосипедті салып алуға болады. Машинаның артына міне парковка ілесіз, 4 велосипед сыяды. Бұның бағасы $124 тұрады екен. Фолдинг. Мынандай бар екен міне, екі байкқа арналған. Мындай бар екен міне, шатырға қойып алатын. Мынау домкраттың түрлері, кішіректері $21, $35 бар екен. Көлік итеріп кіргізіп көтере саласыз, $33-34 екен. Мынау көлік жүріп кетпес үшін артына тіреп қоятын, дөңгелек шешетін универсалды кілттеріне $15. Домкратқа көтеріп алғаннан кейін осыған іліп қойып қоясыз. Міне, тағы бір дүкенге келдік. O'Reilly Auto Parts деген. Бұл да жаңағы дүкеннің бәсекелесі. Қысқасы осындай кішірек дүкендер өте көп. Мінеке, бұл дүкенде сырты бәрі ұқсас. Алдыңғы біздің дүкенімізге мынау чек енжин бар ғой, сол неге жанып тұр, соны тексереміз дейді, тегін тест жасаймыз машинаны дейді. Қысқасы әртүрлі тесттер, әртүрлі дүниелер жасап шығамыз дейді. Кәне кіріп көрейік. Магазиндердің іші осындай болады, яғни дүкендердің көбінесе бұндай дүкендер кішірек болады. Фильтрлер, негізі керек заттар болады. Мында майлар міне, спрейлер, мынандай бояулар, мысалы машинаңыздың VIN номерімен тауып аласыз. Сұр ма, қара ма, көк па деген деймін. Осыны пайдаланып көлігіңізді боясаңыз болады. Фильтрлардың да түрлері әртүрлі. Фрамның өзінің бізде 3 түрі бар. Мынау фрамның ең арзан түрлері, яғни экстра гард. Одан кейін мынандай Tough Guard деген бар. Бұл кішкене фрамның жақсырақ түрі, $7. Одан ультра синтетик дегені бар. Бұл өте қымбат, жақсысы дейді. Мысалы, мобилдің фильтрлары бар. Бұлар $11 басталады екен. KN деген бар екен. Яғни Қайрат Нұртас деген. Ол әрине қалжың. Бұлардың бағалары әртүрлі. Ал фрамдар арзан. $12, $14. Фильтрларды өзіңіз тауып аласыз. Қалай? Бұрын осы жерде мындай не тұратын, экран тұратын, машинаның моделін енгізетін. Қазір оны алып тастап, мынандай не қойып қойыпты, QR. Осыны скан жасайсыз да, қандай фильтр моделін терсеңіз шығарып береді номерін. Сөйтіп, мына номермен өзіңіз тауып аласыз. Бұл жақта ешкім сізге көрсетіп айтып отырмайды. Кондиционерді бұл жақта өзіміз чарж жасаймыз көбінесе. Сервиске барсаң қымбаттау. Мысалы, мынандай аламыз да, міне $32 тұрады. Фреон азайса, мұнымен давлениеге қарап құя саламыз. Майлар, әрине майдың бағалары көп адамға қызығы, май шығар деп ойлаймын. Майлардың енді әртүрлі түрлері мынандай коробкада да сатылады. Мен өзімнің алатыным осы мобилдар. Мобилдің 1 литрлері $9.67. High mileage дегендері бар, кішкене арзандау. Бұлары 5.20-лары $8.78. Мобилдің 5 литрліктері $28 басталады. Мына гибридке арналғандары 10.000 миль протект жасайды дейді. Бұлар 27, яғни $28 тұрады. 20.000-ға дейін ауыстырмай жүре бересің дейді мобилдікі. Олар 29. Байқасаңыздар, бұл жақта Америкада бұлай бөлінеді. Мынау майледжі, яғни пробегі 75.000-нан асқан көліктерге осыны құясың дейді. Міне, мынада да сондай деп тұр. 75.000-нан асқан, яғни жаңаларға емес. Ал жаңаларға, оларға басқасын құяды. Оларға мыналар кетеді, жаңаларға. Мынандай коробкамен сатылады міне. Коробкалар. Солай арзандау болады. Сервистер солай алады. Міне, AutoZone дегенге келдік. Бұл да сол. Бұлар негізі бәрі бір-бірімен бәсекелестер, және бағалары бірдей. Мен салыстырып көргем. Бағаларында мүлдем айырмашылық жоқ. Бұл да дәл сондай, ұқсас дүкен. Бұның да қызметтері ұқсас. Ішіне кіріп көрейік. Аралап көрейік. Мынау да сол. Ұқсас, O'Reilly ма, сол жасыл болған. Мұның дизайны сары. Бірақ бағалары бәрі дәл солай. Арғы жақта қоймалары артында. Мұнда мынандай инструменттер сатады. Өзіме үйде май ауыстырсаңыз мынандай бар екен міне. Мұнда міне сатушылар тұрады, нелер тұрады. Ар жағы қойма міне. Мынаның ар жағында заттарды сақтайды. Кіші аккумуляторлар $95 тұрады екен. Мына мотоцикл әртүрлі нелерге $89. Мысалы, мына аккумуляторлар
$29 тұрады. Мынау flat tire деген мынау дөңгелек жарылып қалғанға арналған. Мысалы, дөңгелегіңіз шеге кіріп кеткен болса, уақытша осыны құйып жетіп алсаңыз болады. Мынаны құйсаңыз, шеге кірген жерді бітейді. Бұның бағасы $8 тұрады. Шеге кірген болса, міне, мынау тұр ғой. Мынаны аласыз, мынамен тесесіз та, Қазақстанда істеуші едік қой. Тесікті бітей саласыз, шегені жұлып алып болды. Бұның бағалары $5 тұрады. Міне, мынандай темір шкаф тұр. Бұл енді көбінесе гаражға қойып қояды, немесе ресторанға шығар. Бағасы $120 дейді мынандай шкаф. Машинаны тазалайтын мынандай тряпка бар екен. Оралған. Бағасы $25 дейді. Үлкен, әрең көтеретіндей иіс шығаратындар саситын. Бұл 2,97, $3 басталады екен. Мынандай түрлері бар, $1,5. Тряпканың неше түрлі бар енді. Жақта өзі жақсы көреді осындай. Көлікті тазалауға, әдемілеуге арналған дүниенің неше түрі бар. Канистрлер, яғни бензин құятын. Мына 5 галлон дейді, 20 литр ғой, $21 тұрады екен. Мына жағынан бұрасаңыз шығады, мынандай құятын болып. Мына химчистка сияқты. Мен мынаны алам. Мына диван бір нәрсені тазалап тастауға болады. Машинаның кірін өте жақсы алады. Purple Power. Мен бұрын Америкаға келген кезде машина сатқам. Сол уақытта осыны химчистка ретінде ішінде кейбір орындықтарын машинаны тазалау үшін көп қолданғам осыны. Мотоциклға $79 тұрады екен. Адам көйіп кетті ғой мына жақта. Мынау міне $100 тұратын джампер дейді. Аккумулятор отырып қалса, прикуривать етіп деп айтып жатады ғой Қазақстанда сондай. Мында 100 амперлігі $90 тұрады екен. Кішіректері бар $69-ға. Мындай түрі. Дөңгелек қанша тұрады Америкада? Дөңгелектердің қатарында тұрмыз, міне. Дөңгелектер міне $51 басталады екен. $70 дейді. Мысалы мынандай үлкен размерлер, мысалы 18-19-дар $120 басталады. Олар міне тұр. Бұл дөңгелектерге шолуды арнайы бір видео арнағым келіп тұр. Себебі бұл жерде ақпарат өте көп. Толық бағаларын беру үшін келесі бір болашақта бір видео шығарамын. Қалпақтар төртеуі $29. Түрлері бұл енді түрі онша еместері, бірақ мынау шелектер екен. Қолғаптар. Мысалы мына қолғаптар $3-дан. Мынандай механиктердің қолғабы дейді. Мынандай сыртында қысып қалғаннан сақтайтын ұрыбағынан. Бұлар $15 дейді. $10-дан екен мына қолғап. Тонировкалар міне 35-тік дейді, $10 тұрады екен мынау. Бірақ Америкада жалпы чехол салу деген көп танымал емес. Қазақстандағыдай ешкім чехол салмайды. Мен өзім де чехолды ұнатпаймын, салмаймыз. Бірақ көбінесе бұны кім пайдаланады? Мына машинасында иті барлар, яғни иттері машинаның ішін бұлғамасын деп кейбіреулер осындай салады. $19-дан бар, міне. Ол енді әрине материалына байланысты комплекттері. Мына түрі $9-дан да бар екен. Мыналар мысалы $9 дейді. Машинаны жуатын жаңа нелер $100 тұрады. $98. Яғни суды жалғап қоясыз да, машинаны үйден жуа беруге болады. Компрессорлар, мысалы мына компрессор $70 тұрады екен міне. Мында вакуумдар бар, яғни шаңсорғыштар. Маған бір ұнайтын дүние бұл Америкада. Кілт өте қолжетімді әрі көп қой түрлері. Мына кілттер міне $6-дан басталады екен. Наборлар, мына набор $27 тұрады екен. Ішінде қанша 107 айтем бар ішінде. Мында 116 пис дейді, яғни 116 түрі бар, $34 мыналар кіреді. Мына түр ішінде балғасы бар екен, $50 тұрады, 215 пис бар екен. Мынау мысалы $31 тұрады, ішінде неше 21 мынандай кілті бар. Мына түрлері бар, міне Харттың $22 дейді, өте сапалы. Lifetime warranty дегендері, енді кепілдемелері 1 жылға дейді, өмір бақи дейді. $11, 3 кілт бірге жүреді екен. Екеуі бірге $12 тұрады екен. Мына бір нәрсені қысып алып шығатын $6 тұрады. Мында $2-3 дүниелер өте көп. Мында темір кесетін бар екен. Темір кесетін ғой деймін. 12,98 дейді. Өткенде үй туралы видео түсірген кезде қолымда метр жоқ. 2-3 деп жүрмейін деп, мынаның біреуін қазір сатып алып жатырмын. Ағайын, келесі жолы үй туралы видео түсіріп қойсам, мына менің қалтамда жүреді. Осы міндетті түрде пайдаланамын. Қазір міне алып жатырмын, $8 тұрады екен. ВДшка деп Қазақстанда алатынбыз, ана майлау үшін. Ақыры келдім деп мынаны ала салдым. Өйткені осында үйге скотч керек болып жүрген. Қажетті аксессуарлар, яғни аксессуарларды таба аласыз. Бұлардың барлығы көбінесе аксессуарлар сатады. Ал енді сізге керегі мысалы амортизатор болса, немесе арнайы бір дүние болса, оларда болмай қалуы мүмкін. Олар 2 күн, 1 күнде сіздің үйіңізге жеткізіп береді. Сондықтан менің
тек қана онлайн алатын себебім сол. Онлайн айтып өткендей өте арзан болады. Әрине аксессуарларды келгеннен кейін осы жерлерден лампа басқаларды алып кете береміз. Бірақ негізі Қазақстандағыдай базар жоқ. Қазақстандағыдай дүкендердің бір топталған жері, яғни орталықтар, үлкен бір үйлер, ондай бұл жақта Америкада табу қиын. Аксессуарлар әртүрлі. Мысалы мынау шатырға байлап алып көліктің жүретін деген сияқты. Осылар салыстырмалы түрде өте қолжетімді. Себебі қарапайым қатардағы американдық үшін $100, $50, $60 ол көп ақша емес. Себебі ол сағатына $15-20 жоғары ақша алады. Сондықтан ол үшін ол өте арзан деп саналады. Бірақ бір айта кететін дүние, сервис өте қымбат. Мысалы сіз көлігіңіздің бір жерін жасататын болсаңыз, механиктер сағатына $40-45 жоғары алады. Сондықтан бұл жақта американдықтардың жаңа көлікке жүгіретіндері сол. 5 жылдан асқаннан кейін олар ол көліктен құтылуға тырысады, орнына яғни кепілдемесі бар жаңа көлік алады. Сөйтіп бас ауыртпай тағы да 4-5 жылға дейін айдап жүреді. Мысалы бір көліктің ГРМ дейді ғой, осы ГРМ ременьді ауыстырудың бағасы $1000 басталады. Егер осы сияқты видео ұнаған болса, міндетті түрде бас бармақты бас жіберіп каналға жазылыңыздар. Қай жерде жүрсек те қазақша сөйлеп, қазақ екенімізді мақтан тұтайық ағайын. Аман есен сау болыңыздар. Келесі видеода жүздескенше.